Қазақстанның сыртқы қарызы да өсіп жатыр. Мемлекеттің өзге елдер алдындағы берешегі 5 жылдан кейін 25 триллион 692 миллиард теңгеге жетпек. Депутаттар мұны естіп, жағасын ұстады. По оценке правительства, государственный долг. Үкімет есебіне сүйенсек, мемлекет қарызы осы жылы жалпы ішкі өнімге шаққанда 29,2% болады. Бұл бюджет тұжырымдамасында белгіленген шектеуден 27%-дан асады. Мемлекеттік қарыз сомасы өседі, сәйкесінше республикалық бюджетке салмақ түседі. Себебі оны өтеуге қажетті шығындар артады. Мәжіліс отырысындағы әңгіме бюджеттік саясат тұжырымдамасында көрсетілген шекті деңгей туралы болып отыр. Премьер-министрдің орынбасары Әлихан Смайыловтың сөзінше үкімет нақты лимитті белгілеген. Ол 27% деп бекітіліпті. Сондықтан мемлекеттік қарыздың мөлшері қауіпсіз деңгейде сақталып отыр дейді. Әрі бұл халықаралық ұйымдар бекіткен 50% лимиттен әлдеқайда төмен екен. Депутаттарды бос даурықпауға шақырған қаржы министр де жағдайды күнде сүзгіден өткізіп жүргенін алға тартты. Бір жағынан министрлер кабинеті мемлекет қарызына қызмет көрсету шығындарын бақылау үшін бюджет тапшылығын қысқартуды көздеп отыр. Яғни берешек жалпы ішкі өнімге шаққанда 3 жылдан соң 2,1%-ға азайтылмақ. Қаржы министрі Ерлан Жамаубаев өзге елдердің қарыздарын тізе бергені сол еді, ол төменгі палата спикеріне ұнамай қалды. Хочу заверить, что мемлекеттік қарыз айтарлықтай қауіпсіз деңгейде екенін еш күмәнсіз айтқым келеді. Бұған біз күн сайын мониторинг жасап отырмыз. Сондай Қазақстанның қарызын экономикасы жағынан жақын басқа елдермен де салыстырар болсақ, мысалы, Түркияда мемлекет қарызы 40%, Мексикада 55%, Индонезияда 37%. Вы африканские страны еще возьмите. Вы знаете, есть условия, когда радуются, когда видят еще хуже.